Біздің кәсіпорын Курск қаласындағы дәрілік заттарды өндірумен айналысатын ірі өндірістік бірлестіктің құрамына кіреді. Өнім өндіру үшін біз ГМП талаптары мен стандарттарына сәйкес келетін әртүрлі фармацевтикалық жабдықты пайдаланамыз. Қалынаған қабат аппаратындағы су ерітінділері мен сығындыларын сусыздандыруға арналған қондырғы, роторлы таблеткалау машиналары, таблеткаларды полимер гүлдір мен фольгаға буып түюге арналған автоматты желі, және басқа да жоғары технологиялық машиналар мен аппараттар. Өткен жылдың басында біз жөтелге қарсы дәрі-дәрмектерді жеткізуге үлкен тапсырыс алдық. Біз шартты 2 жылға жасадық. Препарат көлемі 100 мл пластикалық ыдыста жеткізілуі керек еді. Біздің кәсіпорында тапсырысты іске асыру жаңа жабдықты сатып алма мүмкін болмады. Біз өнімділігі осымына 15 000 құты болатын бөтелкеге құю және тығындау үшін жаңа автоматты жабдық сатып алуды шештік. Ол антисептикті көлемі 100 мл пластикалық бөтелкелерге автоматты түрде беру және құлуды қамтамасыз ету керек еді. Жабу бөтелкелерді автоматты түрде беру үшін қолданылады. Және бөтелкенің молының резенке тығындармен және алюминий қақпақтармен, сондай-ақ бұрандалы қақпақтармен жабады. Жабу элементі ретінде біз ақ пластикалық қақпақтарды қолдануды жоспарладық. Жабдықтың материалы берік және тозуға төзімді болуы керек. Өндіріс қажеттілігі туындаған жағдайда, көлемі 1 литр глюкозасы бар шышаларға арналған жабдықты қайта құру жоспарланған болатын. Бұл критерий құбу және жабу үшін жабдықты сатып алу кезінде ескерілуі керек еді. Мен біздің кәсіпорында бас инженер лауазымында 10 жыл жұмыс істеймін. Өз жұмысымды сапалы атқаруға және тек мамандармен жұмыс істеуге дағдыланғанмын. Мен құбу машинасын таңдау мәселесіне бағытты қарадым. Мен интернетте жабдықты іздеу үшін пайдаланбадым. Өткен әдемі суреттің артында кәсібі емес адамдар жүрі жасырылады. Мен Мәскеуде өткен фармацевтикалық өндіріске арналған жабдықтар, шикізат және технологиялар халықаралық көрмесіне қатыстым. Бөтелкеге құлуға арналған машиналар әлемнің әртүрлі елдерінен көптеген кәсіпорындары ұсынылды. Мен өзімнің талаптарыма ең лайықты үшеуін таңдап, өкілдерден байланыс алдым. Таңдалған автоматты жабдық басшылықпен келісіліп, содан кейін жеткізу туралы келісім жасалуы керек еді. Кәсіпорынға оралғаннан кейін мен жабдық өндіруші кәсіпорындар өкілдерімен телефон арқылы хабарласа бастадым. Германиядан келген компания құлуға арналған жабдықты жеткізуге келісті, бірақ ол жеке келіп, келісім шартқа қол қоюды өтінді. Өкінішке орай, мен Еуропалық одаққа бара алмадым, өйткені менде виза жоқ. Оны рәсімдеу процесі кем дегенде 3 айға созылады. Қытайдан келген бір компания өнім каталогын поштаға жіберді. Мен ұзақ уақыт таңдадым, бірақ жабдық бөтелкелерді пластиктен толтыра ала ма, жоқ па, соны анықтаға алмадым. Краснодардың үшінші өндірушісі мені тыңдап, үлкен тапсырыс көлеміне сілтеме жасау отырып, жабдықты тек 6 айдан кейін жаса алады деп жауап берді. Мен бас тартуға тура келді, өйткені машина қысқа мерзімде қажет болды. Антисептикті жеткізу туралы келісім жасалды және біз ұзақ уақыт болды бөтелке мен тығынға арналған автоматты жабдықты күте алмадық. Көлікті табу керек болды. Мен мұны өзім жасаға алмақтынымды түсіндім. Бұл менің сенімділігімді азайтты. Алайда, бұл жерде маған Краснодар компаниясының менеджері көмектесті. Ол фармацевтикалық жабдықты жеткізу бойынша маманға кеңес берді. Ол жабдықтың басқа нұсқасын табалды. Оның кеңесіне құлақ асып, мен ресейлік компанияның делдалына маманға жүгіндім. Содан кейін мен дұрыс нәрсені істеп жатқанымды әлі білмедім. Мәскеуден келген компания менеджері мені тыңдап, бөтелкелер материалы, қажетті өнімділік, жабдықты мөлшерлеудің рұқсат етілген қателігі туралы бірнеше сұрақтар қойды. Мені оның кәсібі және іскерлік көзқарасы қуанды. Алдын ала кеңес алғаннан кейін ол құю жабдықтарының 2 нұсқасын ұсынды. Олар дозалау және өнімділік шегінде ерекшеленді. Осы компанияның маманы жабдықтың өзін және оның мүмкіндіктерін ақын көрсететін машинаның ұсынылған нұсқалары бар бетінен поштаға жіберді. Мен осы 2 машинаны басшылыққа көрсеттім. Біз 20 мл-ден 300 мл-ге дейінгі мөлшерді қамтамасыз ететін және сағатына 2100-3500 шышаны құлумен жабуды жүзеге асыратын сызыққа келдік. Бір аптадан кейін біз бөтелкеге құлуға және тығындауға арналған автоматты жабдықты жеткізуге шарт жасастық.
Менеджер машинада тестілеу үшін біздің бөтелкенің үлгісін ұсынуды сұрады. Машинаны түзету алдында маман біздің жабықпен беріне жіберді. Жүге бос пластиктен жасалған бөтелкелерді қолу блогына жылжытатын конвейер таспасына жібереді. Машина бір уақытта 8 шишаны толтырады. Оптикалық датчиктер флакондардың болуын бақылады. Жинақтаушы бункерлерден қақпақтар шинектің көмегімен құтылар қақпақтармен тығындалатын тығындау тораптарына беріледі. Қақпақтарды бұрау арналмалы бастардың көмегімен жүзеге асырылады. Олардың әрқасысының өз нөмірі бар. Жөтерге қарсы дәрісі бар қоңыр құтылар тасымалдаушы таспамен алынады. Келісім шарт жасалғаннан кейін бір айдан кейін біз бөтелкеге құлу және тығындау үшін жұмыс жабдықтарын алдық және үш аптадан кейін тапсырыс беріп, жөтелге қарсы препаратты жеткізуді бастадық. Машина жақсы жұмыс істеді. Ешқандай ақаулар болған жоқ. Бастапқыда мен өз тәжірибеме сүйене отырып, менеджерді таңдауға күмәнмен қарадым, бірақ мен әрқашан оқып, кәсіпқойға сенуден қорықпау керек екенін түсіндім.